Жәннатқа барсақ, бәріміз құрдас боламыз. Сағынып тұрар бір-бірін шын дос боламыз. Шаттықтан бар жұрт мақтадай қалықтайтын болады. Қанша өмір сүрсе де еш адам жалықпайтын болады. Күйбең тірлікпен күйік етіп торықпайтын болады. Ит тістеп, жылан шағады деп қорықпайтын болады. Жалақы қашан тиеді деп зарықпайтын болады. Жұмыстан қысқарып қалам деп қамықпайтын болады. Өсем деп онда ешкімге пара бермейсің, жер мен үй сұрап әкімге бара бермейсің. Кигеніміз жібек, ыдысымыз алтыннан болады. Ыстық суықсыз, ауа райы салқыннан болады. Ләззаттан балқып, бақыттан балбырайтын боламыз. Көркіміз күнде нұрланып, албырайтын боламыз. О жақта бүгін көргенің ертең болмайды. Бұ жақта ешкім ондағыдай көркем болмайды. Жақпайтын тамақ жеп онда ішің ауырмайды. Халуадан асап жесең де